Халғаралық пәндік олимпиадаға қатысып, жүлделі болған қазақстандық оқушылар ОБТ тапсырмай-ақ өзі таңдаған жоғарғы оқу орындарына түсіп, тегін оқи алады. Білім және ғылым министрлігі озат оқушыларға заң жүзінде осындай мүмкіндік беруді сұрап отыр. Қазір бұл мәселе мәжілісте талқыланып жатыр. Депутаттар мақұлдаса, дарынды оқушылар жеңген пәні бойынша таңдаған мамандығына сәйкес тест тапсырмай-ақ грант иегері атанып шыға келеді. Жалпы министрлік мойындайтын халықаралық 7 олимпиада бар, оған әлемнің 100-ге жуық мемлекетінің оқушылары қатысады. Өткен жылы осындай халықаралық білім жарыстарына 31 қазақстандық оқушы қатысып, 26-сы жүлде алған. Оның 2-і алтын, 12-сі күміс және 12-сі қола. Сонымен қатар мәжілісте жатқан заң жобасында халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздарына бір жолғы сыйақы беру мәселесі де бар. Олимпиадада алтын алған оқушыға 1,5 мың айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы сыйақы берілмек. Бұл 4,5 миллион теңгеден асатын сома. Алтын медаль жеңген жағдайда 1,5 мың МРП дейміз, жаңағы айлық көрсеткіш, күміс медальға 1,000 айлық көрсеткіш бойынша, және қола медалін алған жеңімпаз болса, оған 500 айлық көрсеткіш бойынша сыйақы қарастырылып отыр. Тренерларға да сол қарастырылып отыр. Қаржы мәселесі қарастырылып отыр.